Almaty Kazak Ulttuk Üniversitesi'nin akın komandasının kapitanı Muhammedcan Tazabekov ortağa çıkardı. Muhammedcan'ın aytsatın osı hazırkı aytıs önerinin en bir azullarının biri Devletkerey Kabul Astana Eurasia Üniversitesi. Aldırgan at jiberip aykay ağau kan karana kazmudun jelbirep tur taldarağı bugün gaytız halıkka kuat bersin hat gelip kuantkanday kartananı assalamu aleykum bar mısızdar Almatının margasqan markaları Muzda jatıp şirağan muzbalaqtay Jaqsatanın bugünkü janqaları Jibek artkan şıqıstın keruönündey Ağındar gelip jatır arkadağı Jeti suum jeri yuğum bolğan kezde Sararğan berekenin sartabağı Almatım men Astanam Ağordaday Ekeude el jurtka kamkor əli Ekilenip kol soğup oturundar, Eki koldu şıkarıp kaltadağı. Däl bugün ağındardın ağjırı men, Kos nükte kosılıp tır kartadağı. Vay kaya Bolganda oyum orak, tül ustaram, Hayırlı sözden kalın ırstabam. Astana azat eldin mahtanışı, Kün sayın boyun boy tüzügün kümüs kalam. Jaksı jaysan koş geldin Almatıga, Jayınday sudan şıgıp tınıstağan. Ақындарды мырзаған бастап кепті, хан тезектей қасында би ұстаған. Хан тезектен ағамның артық жері, тұлға қойсын сағатта ту ұстаған. Заманында түбекпен сүйім байлар, айтыста інжу маржан ұстаған. Солардың соңындағы ұрпақ едік, жүз жорғадай жүрістерін дұрыстаған. Алғалғым ақындарын келді алдыңа, қақпан ауыз қанжар тіз құрыштабан. Айбындарын көрсетіп кетсін бүгін, жолбарыс жолықса дақ жылыспаған айқай ақы. Кен көрінер, бір ауыз сөзден кейде ел бөлінер. Тұтастай тұлғалы сөз арнамақ боп, тұс-тұстан келген екен ең бөрілер. Ассалаума ғалейкім дәулеткерей, кеңселіп кеп жорғамен теңгенілер. Қаршығалық қасиет танып бүгін, көк қамысты қайырып көлге кірер. Еріктіріп алмайық жұрттың бәрін, зейінің қойып отыр зерделілер. Өнердегі өмірің ұзақ болсын, ер жігіт көп әйтпесе ерге мінер. Найзағай көп жарқ ете қалғаны мен, найзадай боп бір сәтте жерге кірер айқай ақау. Дәулетжан сөзің шырын бүгіндері, иманың байқалып тұр түріңдегі. Нарғамыстай жігіттің егесі едің, тарамыстай тартылған сіңірлері. Кеудеңді кеулеп сөздер тұрған шығар, тас десетін тамшыдай үңгірдегі.
Үңіліп айтпесе сен қарар медің, үкінің баласындай іңірде қауай қаяқау. Ай-ай-ай. Жартасты биіктегі жайырғандай, жап-жасыл жалынына шайынғандай. Ақыным деп шығарғасын жарқылдайық, ақылына тақымы сайылдардай. Жүректерді жүгендеп алмай болмас, тағыны тастан қуып қайырғандай. Сорпасын сөздің бүгін шығарайық, тортасын сарымайдың айырғандай. Сананың саңлауын дәл табайық, кірпіштің кетігіне лайырғандай. Көрермен көзін алмай тыңдап қалсын, көдігі көктемгі төл жайылғандай. Сәлделі Фарабидің ордасында, сәулелі ойыңдай дәулет шайырлардай. Шөлдеген жұртты жырға қандырайық, шілдеде шірне саққан қайыңдардай. Айқаяқау! Атқанда алтын елге мәңгі ортақтан, тіліме медет тілеп жаббарқақтан. Армысың алматылық ағайын жұрт, қадырың хан тәңірдей заңғар тартқан. Тәжіңдей алматымның басындағы, Алатау айным айдау қаңғалпақтан. Мысалға езелгі жұрт есік қорған, Қазаққа қалған құтты қоныс қалған сақтан. Сол қоныста ұлтымның қайғашанда, көңілін көркімілің алдар қатқан. Қазмудан қанаттанған тас түлекпін, арғаның аспанында самғау таппан. Еркінсіп жеткенімде ел ордадан, құлатпас құтты мекен арман тақтан. Сау малжыр сірге жияр алып келдім, сарарқам сәндал қаптан, дәндал қаптан. Алматым абыройымен асқақтай бер, тарихтың қойнауынан ақ жол тапқан. Әй, азат елім тұғырың мызғымасын, қазақ ердің қасындай шалдар шапқан. Әй, сұраған бір Алладан еріме дед, Желден көрерменсің көңілерек. Құттықтап ұлы жеңіс мамыры менен, тілеймін бейбіт өмір еліме бек. Тас жарған азаттықтың ақ қайнары, жайғастым Алматымның төріне кеп. Уағалайкум ассалау Мұхаметжан, өзіңе іні болып көрінерек. Болғасын түлеген бір ордадан, жүректерге жұп күл боп егілерек. Айтыстың алшаң басқан алшағыры, жарасар мақтасам да сені не деп. Мені биік самғатқан алтын тұғыр, Алатау алғысым бар өзіңе көп. Әй, қазмуым сен дегенде сөзім басқа, Құдай үйген төбенің жөні бөлік. Сенедің айтыстағы көне бүркіт, ен шығып елмен жұртқа берерін құт. Сәтті күні табыссақ сақынадан, қалмаспыз өрелелден өлең іркіп. Айшылық аламанда алқым байтын, тұлпарсың тесі көкпе төмен ұршық. Мергені айтыстың көз мергені, нысанадан көрмеген жебең үркіп. Қапталғасып келгесін қарсы қарап,
сескенетін сенен үркіп арқа мен алатау боп жүздескенде тамырлансын текті жыр терең ілкіп ей астана алматы боп шыққан менен қайтеміз ала қойды бөле қырқып ей сұңқардай сіз едіңіз қырағы жан сүрінбеген сынағынан пайғамбардың атына жан қосылып есіміңнің өзінен шығады мен қай жерде жүрсең дағы барғалықты қандырасың өлеңнің бұлағынан жүргізіп жұма күнгі жүздесуді журналист боп жарылдың бір ағыңнан Оркестрі жұмыс қалды ұстаған соң көп өнердің құлағынан мен сізді астаналық деп ойлаушы ем көрген соң гвардия ұланынан сөйтсем қалип Алтайдың қорын ашып шариғаттың ұстапсыз шырағынан бір алла нәсіп етіп қажы барып исламның қуатапсыз құранынан Қазмуда да қызмет істейсіз бе? Капитан боп табылдың құрамынан. 25 еңбек қордай өз сізді көріп, көңілдегі кірбеңнен шынарылам. Қазақ жалқау дегенге келіспеймін, жалған сөйлеп несіне күнә қылам. Мысалға Мұхамметжан ағам отыр, нәр алған туған жердің құнарынан. Әй қайғырға салса да қажымайдау туғандай түз бүркіттің қыранынан. Дәулетжан сөздеріңді базарлайтып ақынбыз отыратын сөз арбатып дәулетінім шоғымды көсеп жатса қайнамайды дәл бүгін қазан қайтып тізбектеп өмір жолды мақтап матап бөркімді жібердің ау қазандай ғып Жүрушем сені жақсылыққа жаршы көріп, жасайық айтысқанда аңшы жорық. Ол рас Астанаға жіберген біз, мәртебеңді биіктетіп аршы көріп. Алматыда тілінген таспа едің, Астанадан оралдың қамшы болып. Алматыда иірілген асық едің, оралдың тұрар сақы алшы болып. Алматыдан көтерілген ақ бу өдің, Астанадан оралдың тамшы болып айқай ақау. Ай-ай-ай. Сөз қылсақ осы екі шаһар жайын, Қарағай мен бірге өскен қатарғайын. Алматы ішіндегі шекпен болса, Астана сыртын жапқан шапандайын. Алматы жұмыртқаның ағы болса, сарысы сіздерсіз деп мақалдайын. Алматы ұстаз ал Астана шәкірт еді, шәкірт оста қуанып жатардайым. Алматы мұрт болғанда ал Астана, Соң шығып мұрттан озған сақалдайын айқай ақау. Ай-ай-ай. Және бұл жағдайға да таң қалыңдар, Мойындайтын шындық бұл бар ғалымдар. Өмірде өзектесіп сабақтасып,
bir götkün köz aldığında sandarın dar. Kazmudun kalaşığın salıp getken Joldas bekip ömür bek dey zangarın bar. Irgetasın Evrazyanın kalap jatkan Joldas bekip Mırzatayday tarlanın bar. Mırzağam ömökönün şakırt edi ustazdın ulağatın angarın dar. Ekordanı götürgen ekeuine abroy atahtı da tenjarın dar. Baykaş elim ne degen bakt dedi Joldas bektey karttardan kalgan ıldar ay hay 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 hay. On jılda otulganın otkanın bar. Bul uaqt emes biraq ulp tamıldar. Astananın iliminin irgesinde Almatılıq qalımdar men nıqtadıñdar. Mırzağam Evrazyada jürdügen men Kazmuluk qayratker dep jürt qabıldar. Alımdar men darındardı aytpağan da Kazgüde jatır barlıq tüp tüp damırlar. Astananın ajarın aşıp jür qoy Almatıdan aybar bop şıkkan ıldar. Evrazyanın engsesin götürüp dur Kazgüdün gengsesinden şıkkan ıldar ay hay жоқ бірақ елден елдің артықтығы жоқ бірақ ерден ердің ол рас алақанға салар сені төркіндеп бүгін дәулет төрге келдің төркіндеп келгеннен соң Алматыға алдында жүршілайым көмбелердің біз сені құрметпен қарсы алармыз Пиғылын танып бастан пенделердің Қылығыңа көз тастап отырайын Құдығыңа су ішкен сенде келдің Бірақ та тұнығына түкірмейтін Келісті тұқым едің керті бөлдің Айқай ақау Мырзатай мен Өмірбекті олар рас жақсылықты өмірлетті сондай алтын құрсақ қой біздің қазақ тудырған жақсы жайсаң не бір бекті Мұхамеджан ағасым ағамыз толғағанда тұмсығынан сорғалап терің кетті әй менің енді жіберші тізгінімді терің жаппай тұрғанда кеңірдекті Ağama sama söylemespin karşı gelip Tobuna sen birgende yenşi görüp Arkadan men oralsam kamşı bulup Jürektirge sebilem tamşı bulup Ya yendeşe Muhammedcan sen ekeumiz ek ordağa jüreyik jarşı bulup Ер жігіт 25-те шоқ болады 30-да орда бұзар от болады Ұланы бұл ботанды күзетсеңіз Еліңнің уайымы жоқ болады Халифадай ғұламадан үлгі алсаңыз Басыңызға батпандай бақ қонады Қажы болған олдағы жаман емес, қорқатының жалғызақ қақ болады. Молда болған олдағы үлкен сауап, аңқа өлде тамағың тоқ болады. Қазмуды ғалым болсаң тіпті жақсы, құрғанда көйлегің көк болады.
Ayıp ba altı жерден айлык алсаң, қонышыңнан бас алсаң дөп болады. Эй қазағым бейнетті біз зейнет деген қартайғанда пенсияң көп болады. Эй шамдан баңыз әзілмен шымшып талсам, қадалып қаларым бар бір суқтансам. Өзіңізге жұп болып шыққаннан соң жүнде ер ініңді ұршық болсаң, әрине артық кетсем кешірерсіз, жарамас жақсы өлеңді іркіп қалсам. Әй, бесті сістер құнанда ауырмайды, жарасар сілкіп талсаң, ұрсып талсаң. Әй, елмен бірге сүйініп отырармын, биік үш бұқты жарып бүркіт болсаң. Қақ жолын жаратқанның сүйіп жүрмін, мұқажан пенделіктен биік жүргін. Өткенде Орал барып театрда, шариғат жайында бір жиын қылдың. Астанада Муз академияда зікір салған жастарға тыйым қылдың. Игілікті іс қылып ел аралап, әрине жалпақ елді сүйіндірдің. Бірақ та Қожа Ахмет бабамыздың жолын жоққа шығарып қиын қылдың. Оның дұрыс ел әруаққа табынбасын, баршаны бір Аллаға сыйындырғын. Сенен дартық білетін діндарлар бар, неге сонша асығыс түйін қылдың? Әй, дәл сондай шалағай, дәл шалағай, дәл сондай сен шалағай шешімдермен Мұхамеджан біздерді күйіндірдің. Әй, шариғаттың шығармай шып-шырғасын, демеймін азаматтар тік тұрмасын. Дін танушы көбейіп ел ішінде, молдалық пен мамандықты жұп қылғасын. Исламды танытпақ боп тапырақтап, баспаңдар әтеш айқай бұт қыт қылғашын. Әркім өз беттерінше әңгім айтып, ұлтымның уақытын ұттырмасын. Қазақты қайышпаққа шығарады, сәлдемен сәндегендер сырт тұлғасын. Әй, исламды қырық түрлі уағыздап, қатырып қойдыңдар ғой жұрттың басын. Дәулеткерей болмасын арыңда мін, ақиқат па еді сенің сағынғаның? Алты жерден айлықты аласың деп, жөн болмадау мұсылман тарынғаның? Отырсың әруақпенен айтыстырып, бар деп бүгін айтамын оныңда мін. Яссауиге мен қарсы шыққаным жоқ, жалғыз Алла болған соң табынғаным. Яссауиде пейдіне қой оны қайдам, мен өзім бір құдайдың жолында мін. Айқай ақау, әулеткерей тұлғалы төр шығарсың, айтысқанда кей кезде алқынарсың. Біз мешітте дауласып тұрған жоқпыз, реті келген жерде сөз қыларсың. Түсініксіз халыққа жайларды айтып, елдің басын қатырған сен шығарсың. Қадырын Құранның да білген жанмын, иманмен бекітемін іргемдер күн. Халиф Алтай қорында жұмыс қылсам,
Kudaydan savabız deyip jürgen jammın. Yel jürtına jaksısın er arnaydı. Al oğan dәулеткерей арандайды. Eşimde ne jatkanım bilgende yak. Sırtımdan ton pişumen tabandaydı. Елге қылған қызметімді көре алмастан сөз қылады жақсы мен жаман жайлы. Құдайдың беріп тұрған несібесін Құдайдан көтер үзген көре алмайды ай қаяға. Әулеткерей шариғатқа шабан екен, өзінің нәпсісіне адал екен. Жақсылықты көрудің орнына кемшілік іздейтіні жаман екен. Кешегі Құдай үшін абай құрбан, тудырмап бет Құдай деп талай жырлар. Шариғатқа қызмет қылсам оны айтасың. Ел деген ердің бәрі солай қылған. Далалар, даналар даламыздың кемесі еді. Ел жұрттың еріп жүрген ересегі. Алланың өзі сөзі рас деген. Ұлы Абай ұлы сенім егесі еді. Дінді егер діңгегім деп білмесе, қара сөз жазып қайғы жемесе еді. Шәкәрім да Құдай үшін құрбан болып, артта қалған кітап боп берешегі. Исламға таң қалған Толстойман сан мәрте хат жазып ол кеңеседі. Иншалласы жұмысты бастамаған әлкей марғұлан ғалымның төреседі. Кремльде жәкенде намаз оқып, ысқырған Сталинмен егеседі. Жұма намаз оқыған қонайып та дін дегенде езілген емешегі. Дін ғылымның атасы деп жырлаған Мұқағали ақылсыз емес еді. Солардың да барлығын толғандырған соңындағы ұрпақтың келешегі. Ата діннен ақиқат тапса ғана халықтың айдарынан желеседі. Құдайдың жолыменен жүрсе ғана өзге жұртпен қашанда теңеседі ауай қаяға. Барлығын көрсетіп тұр тарих тарлан. Қазақтар Құдай деген халық болған. Иманы күшті кезде ер бабалар осы ен даланы алып қалған. Өйткені иман барда ынтымақ бар, екені тәжірибеде анықталған. Иманы әлсіз кезде талай жерлер Ресей мен Өзбекте қалып қалған. Берекесін беретін Алла ғана байлығың болған менен ағып тамған. Алланың әміріне қарсы шықпа, жақсылық күтер болсаң жарықтаңнан айқаяға. Мұнан айттың, анан айттың, онан да салиқалы санан айтқын. Әй, басқа жерде әңгіме қылсақ демей, тұп-тура ел көзіне қарап айтқын.
ақыннан алапат жүр өлең күткін. Демеймін Мұхамеджан сенен мықтым. Не айтсам да елімді сақтандыру, көзім сөге шамам жоқ тереңдіктен. Дінділіңнің діңгегі деген барда, көсіліп айтып тұрмын көлем ғып мен. Діндарларды қаралауға келген жоқпын. Биіктен табылармын, биіктен табылармын сенен күткен. Молданың көбейгені тағы жаман. Шеріңізді кетпеспін шемен ғып мен. Мұқажан өз әліңше түсінерсің. Айтамын осы жайды елең ғып мен. Әй, осылайша ақиқат айтып тұрмын, елісі тыныш болсын дегендіктен. Әй, қырансың қияқ өкке самғай тұғын, көсілсің көрерменге балдай тілің. Әрине иманы кемел сен ақынсың, қадірлі әрбір сөзің нандай тілім. Бірақ та мұсылманды мұсылман сыйламас деп айтып тұрсын кінәнің қандай түрін. Әй, діндар болсаң Мұқажан білер, діндар болсаң білерең тірі адамнан ақиреттің жауабын алмайтынын. Әй, ағаны өзіңізді сыйлаған ек, жақсы әдетін үлгі қып жинаған ек. Әрине екеумізді филфакты оқып, өлеңнің боз тайлағын бұйдалап ек. Әр жүректің иманы Аллаға аян, ешкімді жамандыққа қимаған ек. Ұлтың ұлы перзент, ұлтқа перзент боп жатсаң ыразымын. Ұялаған жүрегіне иман әдет, он күнәнің тоғызы тілден бірақ, сондықтан да қаларсың қинала кеп. Әй, әйтпесе Мұхамеджан қой демеймін, дор басынып кетсең де диуана боп. Әй, өрел ойды түсіну елге міндет, жалым боп жасындаған жүргегім дот. Шариғатқа шамамша сауатым бар, сенен артық өмірді көргенім жоқ. Астанадан келгесін сағыныш пен, қазмудей қыламын ғой төрге құрмет. Әй, осы осы осылай айтпағанда сақалыңды санауға келгенім жоқ. Әй, Мұхамеджан ақынсың мұратқа бай, жырларың елге шашсын шуақтар ай. Мен сені көр алмаған жан емеспін, тәңірден төрелікке тұрақтамай. Абайды айттың жән айттың шәкәрімді, ағады деп асқардан бұлақ қалай. Алланы өз бетіңше таныған мен, болмайды күн бетінде шуақтамай. Әй, мысалға кеше өткен бабаларды сен сияқты есіркемес бірақ табай. Әй, пешенелі пендеге сүйікті аллай, жақсылық ұсынушы жиып барлай. Қазыналы айналдым қарттарымнан, шыңдары мәртебелі биік таудай. Ақжаулықты айналды мәжелерден, әлдилері әлемді ұйытқандай. Қыздарымнан айналдым жүрегі пәк, қарамас қасы көзі қиықтанбай. Жігіттерден айналсам жүрегі ұшқын, сүр алмайтын өмірді сүйіп қалмай. Ал енді Мұхамеджан сен де бүгін тарта бер салмақтардан ұйықталмай. Алматым алға бассын абыройың, тағдырың тар кезеңге тұйықталмай. Әй, төрт аяғын тең бассын Қазақстан, ит басты сиыр аяқ сыйықтанбай.
Söz aytıp devlet gereği törlötkün dey. Biraz vaqı jeke şaup jeldetken dey. Şirkin ay kanday gajap bolar edi. Müslümanlar söylese bölşökten bey. Devlet av saxtanğanın sonda men be. Bağırdın ayağına dən sepken dey. Kuday dep kurak şıkan kalıkka kep, öz ılı nögöy kılıp körsetken dey. Jarkırap otur bugün canardayın, köngülündü men senin sana ulayın. Al bağırım onday bolsa tınday otur, kimnen saktanu kerektigin bayandayın. Сақталған салт, сақталған салт дәстүрлер құтың боп бір. Әлемдік стандартқа бүкіргеп тұр. Ғаламдассақ екен деп бүкіл әлем бұл ғасырдың жемсауы бүлкілдеп тұр. Қарауына қарсы елді, қарауылға қалауына қарсы елді қарауылға. Мылтығының ауызы түтіндеп тұр. Террорды айтып сылтауға сынығыз деп, Америка алыстан дікілдеп тұр. Қаз-қаз басып жаңадан қалыптасқан Қазақстанның жүрегі лүпілдеп тұр. Ертеңін Алла білер, ал бүгінде әр жұтқан ауасына шүкір деп тұр. Айқай ақау! Азуы қайралғандай, әлемді тізгіндеуге жай сайланғандай. Кісісіроны күйретіп тыңғаннан соң, Орта Азияны олжалауды ойғалғандай. Көршілерге көп ұзамай аяқ салды, Қырғыз бен Өзбек жерін пайғалғандай. Еленіп құлан Шымкент әуе жайын, керегін ап көңілі жайланғандай. Керегін алғаннан соң кетсе жақсау, аюдай ашығып кеп тойған балғай. Ақш бірақ еркімен кеткен емес, кедейдің қыстауына бай қонғандай. Батпандап ақш әбден кіргеннен соң, мысқалдап шығар дертке айналғандай. Айқай ақау! Қойым бұл батыстың кімі құп жүр, дәулет керей сон айтпай құмы құп жүр. Солардың соқпағына түсіп алып, ішімізден кей топтар бұлғып жүр. Демократия біздегі дәрменсіз деп, үй ішінен үй түгіп жынырып жүр. Ақ жол деп ай жарықта ұран салып, құбыласынан жаңылып, құбылып жүр. Өкіметке өкпелеп кінартқан мен, өздерінің ізде бұлығып жүр. Қылмысын қылға тізіп тексергенде, бастары тауға тасқа ұрынып жүр. Жан сауғалап шетелдің елшісіне, аяғына басырып жығылып жүр. Жазалаудан қорыққан жас баладай. Өзгенің етегіне тығылып жүр. Күн туғанда өз елін сата салып, басқаның кеудесіне жылынып жүр. Жұрт байлығын басқан соң әбден бүгін, тақымдары тақтаңсап құбылып жүр. Жерге жұмақ орнатар деймісіздер, құрай төр билікке құнығып жүр. Айқай ақау! Ай-ай! Батыстың сақта құдай жаласынан, шығыстың сақта құдай табасынан, президент те ел жұрттың перзенті еді, өлгенше өз жұртына жанашыған.
Қанаттыға қақтырмай қазағымды, жарақтыға тап қылмай, жарақтыға тап қылмай бел асырған. Еркелеп жүрген ерлер аз ба бүгін, елбасы арқасында баға ашылған. Соның бәрін шығарып санасынан, жаңылып жүргендер бар тобасынан. Алдағаны ағасын көрініп тұр, алмағаны болмаса жағасынан. Елбасы арасында дара тұлға, кенде болып көрмеген әл ақылға. Әбіл әзіп жан досып жақиянып, жүрушет нөкерлердің санатында. Байменіп пен бизнесмен бұтияда, президенттің паналаған қанатында. Елбасы ертіп жүріп есейткендер, дайындалып жүр балтырын қанатуға. Мылтық атып үйреткендер мерген шығып, машықтанып жүр өзін дәл атуға. Кешегі абай айтқан тағы бүгін, бас-басына би болып баратырма. Бірін қазақ, бірін дос тұтпас егер, қайтадан айналармыз қара құлға вай қаяқ. Көрініп талайлардың жеңсікпейлі, қоқысқа жерімізді берсек дейді. Парламентте көтеріп бұл мәселені, біз бұған үлкен көңіл бөлсек дейді. Монголия ап қояр деп асықпасаң, ойлануға уақыт беріп өлшетпейді. Жәкішіп деген мырза жаны шұрып, жүгіргенде өкшесін көрсетпейді. Атамның сүйектері жатқан жерге, атымның қалдықтарын көмсек дейді ауай қаяқ. Жәкішіптер жігіт екен өз апталдай, бірақ та суық екен сөз ақпандай. 40 миллиард елге пайда келтірем деп, желпінеді қамыстан қазатқандай. Қалдықтан залал жоқ деп зарғаққан мен, артында жатқан оның азапқандай. Қалтағамын ойлаған қайраткерге, қамығып қалай көңіл, қамығып қалай айтпас қазақ қалай. Қол жайында дәулетшен сөз қозғайық, құр мұсылман боп жұмына жұртқан мазақ болмай. Жердің астын бүлдіріп алауаны, тазастаймын дегені ғажап қандай. Өзекті мәселені бұлай шешу, кезекті зәрмен жуып тазартқандай айқаяқ. Шаппа шаптың тығырығын, Мұхаметжан бастады ұлы жырын. Мен өзіңе жау көріп сын айтып ем, жарамас дәл осындай бөлінуің. Әрине бүтіндігін ойлап жатсың, тәуелсіз Қазақстан тұғырының. Сол тұғырды сақтайтын қалың қазақ, танытпаса ішінен ірілігін, ішіңнен ірір болса ірілігін, өлерсің ажалыңнан күні бұрын. Осылай өзекті ғып өлең айтып, Мұхаметжан айтты ғой мұны бүгін. Биліктің ұстағандар бек тұтқасын, қарапай мелжайын көп құптасын. Шетінен ауысқанда иманын қанша мердің еттік қасым. Бүйірінен тоқайып түрткен жандар, үйірінен бөлініп шет шыққасын.
атақта мәңгілік мәселе емес. Кеткен жандар көңілге кек тұтпасын. Саясат ауарайы саңғы болып, сандалған сорымызға соқтық басын. Әй, әй, төгір ұлтымышым бізден тілек, саяси ойындардан от шықпасын. Әй, үріл ой жамағатқа өріс демек, жайым жоқ жолыңдаға теріс демек. Мұсылман мұсылманды мазақ қылмас, екеуміз ел алдында келіскенек. Әркім өз үшін онда жауап берер, мақшарда күнәң болса мол үстілер. Аға бордан дегенде іні тастан, мұқажан сен іркілмей жеңіске жет. Әй, Құдайдың құрметіне ие болсаң, қолыңызға су құйсын періште кеп. Рахмет, рахмет. Әй, үкідей шығар мекен үнім батыл, жүрегімнің соғысы жырымда тұр. Тәуба айтуға қазақтың тілі келмес, тәуелсіздік дегенмен тұғырда тұр. Көп шуылдақ не табар деп кеткенмен, Абайдың ақылын кім ұғып жатыр. Демократия дейтұғын желуменен, әркім әрбір партия құрып жатыр. Балталылар батыраш бұл қоғамда, қалталыдан қаһарман шығып жатыр. Әй, екеуміз енді әңгіме қозғатпайық, ертеңге жарамайды бүгінгі ақыл. Ақынсың аузынан сөз борайтын, құрбекер сахнада боздамайтын. Қыранның қияғы бар тұқыметің, қызығып ұшқан кезде көз қарайтын. Бір әзірақ жайлардан сенде айттың, қорғасындай болса да қозғалмайтын. Саясат деген бұл бір рәзіңке қой, әр патша өз тұсында созбалайтын. Тарихта бабалар көп таймас табан, мансап үшін жағаға жармаспаған. Бір кезде бұрындық хан боп тұрғанда, Қасым хан сұлтан еді жанаспаған. Патшаны қашақын тақтан тайдырам деп, құрбекер тірлігіне арласпаған. Қайта патша айналасын аярлар мен, ай алаяқ сұмдардан ол аластаған. Әбілмәмбет патша боп тұрған кезде, Абылай сұлтан еді ел бастаған. Патшаны олда қашан тайдырам деп, құрбосқа етек жайып балашпаған. Ал Нұрағам бүгінде төрінде отыр, жайлауына айналып жаңастанам. Қолдау түгіл қорлауға баратындай, төңірегінде кісі көп жараспаған. Бабалардан үлгіні алмаған соң, жандардан не күтесің жараспаған. Бірігіп жүрсе шіркін қуанар ек, тіріліп келетіндей алаш бабам. Бұлжымас таңдылық бар бұл ғаламда, Алладан аян болған күллі адамға. Үш бұрыштың сезініп қатаңдығын, үш жүзім табиғаттан үлгі алар ма? Өзінің мақсатына жету үшін, үш бұрыш боп ұшады тырналар да. Көсемінің көлденің жолын кеспес, түссе де тұман дүгін шырғалаңға. Тәртіп бұзбас солғыстың тектілігін, берсекен біздердегі тұлғаларға. Тым болмаса тырнадай ынтымақ пен, тірлік етер қазаққа күн болар ма? Айқай, ай, ынтымақ иман болса көшерлімек, дердіңді тек жанашыр досым демек. Бізге бүгін сайраған тілі емес, жүректері сөйлейтін шешен керек.
100 жылдығын ойлайтын ұлтымыздың байтыр сыныптардай көшелі көсем керек. Арықсыз ол қылықсыз қыздың бүгін кеудедегі намысын көсеу керек. Жасық болмай жастарда ойлай жүрсін ұлтымыздың рухы есен бе деп. Осылай деп айтысты аяқтайық, Дәулеткерей биікке дос өрлемек. Сонда ғана Құдайдан тілеп жүрген құт береке дариді осы елгеге байқай аха. Мұхаметжан теренге бойлағасын, мені де боз екенде бойламасын. Айтарыңды сен айтып қалып жатсың, суып бара жатқандай қойғанасың. Әрине ұлт бірлігі ең бірінші, қызығып соған көктен айғарасын. Ел басына денсаулық жаратқаннан, жұртымыздың жағдайын жайлағасын. Әй, әкімдердің құлағын алтын сырға, қалық пен қан талапай ойнамасын. Әй, екеуміз енші алмаспыз елден бүлік. Азаматсын қашанда төрлер демек, төрлерлемек. Демеймін жарысқандай, сайысқандай. Әркімге жеңілген мен жеңген керек. Астанадан сағынып андасанда, қауышып біз тұрайық сендерге кеп. Әй, Мұхаметжан, әлі де кездесерміз, білесің ғой қашаннан жерден көлік. Рахмет. Ақындардың сөзі дәмді болғасын тізгінін тартпадық, 50 минут айтысты. Өткен аптада Нұртілеу Иманғалиевтің «Ой көкпар» деген бағдарламасында сөз сөйлеген Серік Ақсұңқарұлы дейтін әйгілі ақынымыз, мен айтыстың ақындарын поэзиясын поэзия деп есептемеймін, өлеңін өлең деп есептемеймін, айтыстың ақындарын ақын деп есептемеймін, олар тіпті Қасым мен Мұқағалиды оқымаған сауатсыз надандар деді. Ал надандарымыздың тұрғы мынау болса, ақын болғаннан гөрі надан болғаннан гөрі жақсы ма деп ойлап отырмын мен өзім. Ал қазылар алқасы, Мұхаметжан Тазабеков, Алматы, КазГУ. Он. Түгел бірыңғай он. Дәулеткерей Кәпұлы, Астана. Дәулеткерей Кәпұлы, Астана. 10, 9, 10, 10. 4, 9-ы бар. Қалғаны 10. Бұған дейін кесепті айтық қояйын. Жаңағы Оразалы ортаға олжа салғаннан кейін Алматы алға шыққан болатын. 932, 927. 5 пай Алматы алды келе жатқан. Еменшеден көрдіңіздер, тағы да Алматы алға мысық табандап болса да жылжи бастады. Өнердің соңғы өнер жарысы. Оның алдында мына көрермендер қат жазып жатыр мында. Бекболат сияқты саңлақтар күнде қолымызға түсе бермес, дауысын естісек болар еді дейді. Бекболат сол дайын отырса, қазір бір жұба айтыстан кейін айтысып бітеді ғой. Сосын қазіда бір шешім қабылдағанша, Бекболат тамағыма ауыртты болды дегенмен қинаймыз енді. Хан халық қаласа, хан түйесін сойады. Кішкене дайындалып тамағыңызды кенеп отырсаңыз теріс болмас еді. Ән салып жүрген министрді күнде көріп отырғанымыз жоқ. Қазір өнер жарысы. Елікбай Исаев. Біздің Мырзакең ылғи бір қошқардай жігіттерді алып келген екен, соның біреуі Елікбай Исаев, Астана. Түймебай.
Ana özyeti.